Zemzem suyu kaydan payda oldu. Allah'dan emir gelip İbrahim Peygamberimiz özünün ayeli Ajar anamız ben İsmail degen yemzülü balasın kazırgı Mekke kağba turgan jerge alıp baradı. Ol jak, ol kezde Japan dala, kusta adam da meken etpeydi, öte ıstık, eş nerse jok. Ajar anamız tüsünbey, bunu sağan Allah buyurdu ma, elde özün qaladın ba deydi. Karanşı, Ajar anamız tüsünüp tur da, paygambarlar bir nerse jasasa, onu tek Allah'nın buyuruğumen jasaydın. Süydü İbrahim Aleyhisselam, Allah buyurdu deydi. Sonda Ajar anamız, Allah buyursa, Allah bizge jetip artıladı, deyip jawap beredi. Süydü İbrahim Aleyhisselam, кишигирим шатыр куруп береди, бираз убакытка жететин азык-түлүктү калдырып, сендерди Аллага тапшырдым деп кетип калат. Жүрөгү жыртылып, катты уайымдап, бирок Алла буйругандан кийин осылай жасоого мажбур болот. Алла эмне үчүн буйурду? Ол бир азаптайын деп, кыйнайын деп буйурган жок. Алла ар качан адамдарга жакшылык каалайт. Бир даналык менен Алла Ибрахим алейхиссаламга осуну буйурду. Сүйтүп бир нече күн убакыт өтөдү. Азык-түлүк таусылады. Балы ашығады. Ажар анамыздың төсіндегі сүті таусылады. Исмаил шырылда бөте қатты жылайды. Ажар анамыз не істерін білмей, жақын жерде тұрған Сафа деген тауға жүгіріп шығады. Ондағы мақсаты бір керуен кетіп бара жатқан жоқ екен, адамдар жоқ екен деп бақылау үшін шығады. Ешкім таппағаннан кейін 450 метр қашықтықта тұрған Марва деген тауға жүгіріп шығады. Сүйтіп ештеңе табылмағаннан кейін не істерін білмей, екі таудың арасына жезірет жүгіре бастайды. Күн төбеден түсіп тұр. Бір кезде алыстан бір су көрінгендей болады, жүгіреді, бұлай жүгіреді. Соңында жеті рет жүгіріп болғаннан кейін Исмаил шырылдап жылап жатқан жаққа қарағанда жылтыраған бір нәрсе көрінеді. Тағы да көзім елесіп жатқан шығар деп жүгіріп барса, Исмаил алейхиссаламның жылап өкшесін теуіп жатқан жерден су шыға бастайды. Бірден Алланың нығметі екенін түсінеді. Сүйтіп бірден қолымен ол жерді қоршап, зәм-зәм, зәм-зәм деп Зәм деген ол жинал жинал деген сөз. Зәм-зәм деп қоршап, ол жерден су іше бастайды, су ала бастайды. Ол таусылмайды. Су алған кезде орны қайта толады. Су алғанда орны қайта толады. Қазір де зәм-зәм шыққан жер құдық болып тұр. Одан не таусылмайды, не асып тасып кетпейді. Неге десеңіз, Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның хадисі бар. Ажар анамыз зәм-зәм деп оны жинай бастамағанда, қазір зәм-зәм суы ағып өзенге айналатын еді дейді. Яғни Зәм-зәм жинал дегені қазіргі Мекке тұрған орын ғой. Ажар анамыздың Меккеде тілеген дұғасы қабыл болып, әлі күнге дейін қанша ғасыр өтсе де бір деңгейде тұр. Сөйтіп сол маңнан бір керуен өтіп бара жатып, құстардың ұшып жүрген байқайды. Бұрын-соңды ол жерден құсты көрмеген. Сөйтіп, құстар деген су бар жерде ғана ұшады ғой, барып көрейікші деп барса, Ажар анамыз бен Исмаил отыр. Бұл бекер емес деп қастарына жүгіріп барады. Барғаннан соң мән-жайды сұрай бастайды, түсіндіріп береді сол кезде. Бұл әйел де, бала да берекелі. Біз осы жаққа тоқтайық. Деп, Джурхум деген емендік тайпа сол жаққа тоқтап, өсіп өніп, сол жақтың тұрғындарына айналады. Кейін сол зәм-зәм шыққан жердің маңына қасиетті қағбамыз салынады. Бұл оқиғадан біз не түсіндік? Ибрахим алейхиссаламның тәуекелі үшін, Ажар анамыздың иманы үшін Алла оларға үлкен береке нәсіп етті. Біз де өмірде иманымызды арттырып, Аллаға дұрыс тәуекел ете алсақ, Алла біздің берекемізді арттырып қояды. Екіншіден, қараңызшы, Ажар анамыз қалған жер айдала. Ешкім жоқ, құс та, адам да мекен етпейді. Су да жоқ. Ажар анамыз Алла бұйырды ғой, бізді осы ситуациядан алып шығады, алып келді ғой жерге деп отырған жоқ та. Яғни біз өмірде бір нәрсе қаласақ, бір кішкентай болсын қадамдар себептерін жасауымыз керек. Ол себеп тікелей сол мақсатымызға алып баратын болмаса да, біз тоқтамай әрекет ете беруіміз керек, ете беруіміз керек. Сол кезде Алла сол кішкентай қадамыңыздан үлкен сыйлықтарды, берекені нәсіп етеді.